Өзгеде ақпарат. Алматы кітап баспасы Лондонда өтіп жатқан дүниежүзілік білім беру технологиялары көрмесінде өзінің жаңа өнімін бүкіл әлем назарына паш етті. Топ IQ.KZ атты электронды платформасында 1-11 сынып аралығында оқып жүрген балаларға арналған барлық қажетті оқулық жинақталған. Халықаралық сарапшылар қазақстандық жобаға жоғары бағасын беріп жатыр. Әріптесім Дариға Тәшенова тақырыпты жалғастырады. Алматы кітап баспасы Топ IQ.KZ платформасын әзірлеуге бірнеше жыл бұрын кірісті. Ол қазақстандық оқушылардың сапалы білім алу процесін жеңілдетуге бағытталған. Мы создали на самом деле казахстанские. Біз Топ IQ жобасын жүзеге асыруға атсалыстық. Оқырмандар мұнда тек кітап мазмұнымен танысып қана қоймай, түрлі мультимедиалық интерактивті материалдарды көре алады. Тест тапсырмаларын орындауға да мүмкіндік бар. Платформада мұғалім мен оқушының жеке кабинеттері ашылған. Топ IQ.KZ жобасы 3 жыл бұрын апробациядан өткізіле бастады. Тада еліміздің 157 мектебінде білім алып жатқан 200 мыңға жуық оқушы оны күнделікті пайдаланып оң бағасын беріп үлгерді. Технологии будут играть все большую и большую роль. Это ни в коем случае не... Технологиялардың біздің өмірдегі рөлі өте жоғары. Білім саласы да соған сай дамып келе жатыр. Мұғалімдер жаңа технологияларды әр оқушының игілігіне барынша пайдалануға тырысу керек. Болашақта Топ IQ платформасы ең ірі және пайдалы ресурстардың біріне айналады деген сенімдемін. Алматы кітап баспасы Бет көрмесіне 7-ші рет қатысып отыр, бірақ мұндай жобаны алғаш рет таныстырды. Главная ценность – обеспечение права ребенка, казахстанского ребенка. Әр қазақстандық оқушы сапалы білім алуға құқылы. Біздің компания осы қағидатты ұстанады. Біз әзірлеген Топ IQ.KZ платформасын Лондондағы Бет дүниежүзілік білім беру технологиялары көрмесінде ұсындық. Жоба қазақстандық балалардың білім деңгейін көтеруге сеп болатыны анық. Көрмеге қатысқан халықаралық мамандар да отандық өніммен танысуға мүмкіндік алды. Олар бұл жоба әзірлеушілері атқарған жұмысты жоғары бағалап, платформаның тиімді тұстары көп екенін атап өтті. Платформаның контенті маңызды болып тұр. Мұнда әр оқушыға қажетті материалдар болуы тиіс. Осында жиналған мамандар қазақстандық компания әзірлеген платформаның болашағы бар деген пікірде. Айта кетерлігі, Лондондағы Бет көрмесі 3 күнге жалғасты. Оған әлемнің 20 елінен келген 20 мың адам қатысқан. Көрме аясында 400-ден астам жаңа технологиялық жоба таныстырылды. Топ IQ.KZ платформасын ұсынған біздің елде үздіктер қатарында. Дариға Ташанова, хабар 24, Лондоннан.